الحمد لله رب العالمين، ونصلي ونسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قمبات باورلار، أبكي غرندستار. الحمد لله الله تنمير من جن نغمت من بس تغدى بر رمضان أينا جدتك. الله تن وص قسيت أيدا قلشل غبادات ترمزنا قبول يتون جني بزغي وزي رازبولاتن داي амалдар жасауын және осы сабырлық мектебі деп аталатын осы Рамазан айынан біз тақуалығымыз артып, иманымыз көтеріліп, Рамазаннан алдыңғы жағдайымыздан, Рамазаннан кейінгі жағдайымыз жақсы болып шығуын сұраймыз. Әрі біз міне осы Рамазан айына қатысты және оразаға қатысты имам Ан-Науаидің Риядус Салихин атты кітабынан осы Рамазанға және оразаға қатысты тарауларды оқуды жалғастырамыз. Бүгін біз осы Рамазан айында жомарттық таныту және жақсы амалдар жасау және сол игі амалдарды көптеп істеу және осы Рамазан айының соңғы 10 күнінде осы амалдарды одан сайын көбейту атты тарауына тоқтайтын боламыз. Яғни имам Ан-Науаи рахимахуллаху тааля өзінің осы бабын бабул джуди ва фиалил мағруфи вал иктари мин ал хайр фи шахри рамадан ва зиядати мин залика фи ашри ал авахири минху деп атаған екен. Әр осы бапта имам Ан-Науаи عبد الله بن عباس عن ابن عباس رضي الله عنهما قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم أجود الناس وكان أجود ما يكون في رمضان حين يلقاه جبريل وكان جبريل يلقاه في كل ليلة من رمضان فيدارسه القرآن. عبد الله بن عباس الله غنجني ومن أكيسني رضي الله عنه ومن بلايدي جنجت كزليده Расулуллах саллаллаху алейхи вассалям адамдардың ең жомарты болатын. Және ол Рамазанда оған Джибриил алейхиссалям келіп кездесетін кезде одан сайын оның жомарттығы артатын. Және Джибриил оған Рамазанның әрбір түнінде келетін. Және ол онымен бірге Құранды бірге оқып үйренетін. Яғни қайталайтын. فلرسول الله صلى الله عليه وسلم حين يلقاه جبريل أجود بالخير من الريح المرسل. جني الله تنيس صلى الله عليه وسلم جبريل عليه السلام من كيزدي سكين كيزدي ول جمارتغي يسب ترغن جلدين دي أرتق بولاتن متفق عليه. يعني بول حديث بخاري من مسلمنن صحيح حديثتر جناغندا كيلتيرليدكن. كليسي حديث عن عائشة رضي الله عنها قالت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا دخل العشر أحيا الليلة وأيقظ أهله وشد المئذرة. متفق عليه. عائشة анамыздан الله оған және оның әкесіне разы болсын оның былай дегені жеткізіледі. رسول الله صلى الله عليه وسلم Рамазан айы кірген бойдан түндерін сергек болып, яғни ғибадаттармен тірілтетін, өткізетін. Және өзінің отбасында ғибадат үшін оятатын. Және өзінің изарын, яғни белін қатты байлайтын. Муттафақун али. Яғни бұл хадисте Бухари мен Муслимнің сахих хадистер жинағында келтірілген. Қала муаллифу рахимахуллаху тааля бабу уджу باب الجود وفعل المعروف والإكثار من الخير في شهر رمضان وزيادة من ذلك في عشر الأواخر منه. يعني مؤلف يعني осы кітапты құрастырушысы имам Ан-Науаи осы бапты Рамазан айында жомарттық таныту және осы айда жақсы амалдар істеу және осы айда игі амалдарды көбейту және осы айдың соңғы 10 күні келгенде осының барлығын
көбейту туралы бап деп атады. Әл-джуд дегеніміз араб тілінде әл-джуду хуа бәзлүл махбуби мин мәлін ау амәлін. Яғни әл-джуд жомарттық ол өзіңе сүйікті болған нәрсені, мейлі ол мал мүлік болсын, немесе іс болсын, яғни өзіңнен қимайтындай, нәпсін қимайтындай нәрсені басқаларға қиеу, немесе басқаларға тарату болып табылады, басқаларға беру болып табылады. Ол инсану яджуду бималихи фаюти аль-фақира. Және адам өз мал мүлкінен істейді, жомарттық танытады, сөйтіп сол мал мүлкін кедейлерге береді. Ва юхди иляль-ғани, немесе ол жомарттық танытып бай адамға, немесе мұқташсыз адамға сыйлық сыйлайды. Ва юаси аль-мұқтаж, немесе мұқтаж адамдарға белгілі бір нәрсемен көмектеседі, іс-әрекетімен болсын, немесе ақшасымен, мал-мүлкімен болсын. Ва яджуду казалика биамалихи, ол сондай-ақ адамдарға жомарттықты іс-әрекетімен де көрсетеді. Фа юину аль-инсана фи уморихи, яғни басқа адамдарға, немесе әлде бір адамға оның ісінде, белгілі бір ісінде көмектеседі. Мысалы, фи саяратихи, фи дүкканихи, фи байтихи, мысалы оның машинасында, яғни көлігін жөндеуге, немесе көлігіне байланысты істерде, немесе оның бір дүкенінде оған көмектеседі, немесе дүкенге барған кезде біреу оған көмектеседі, және оның үйінде оған көмектесуі мүмкін, үйіне байланысты бір тірліктерінде. Фалджуду хуа базлул мәл ауил амал. Сонымен тоғытерін айтқанда, жомарттық бұл тек қана мал мүлікпен емес, амалдармен де танытылады екен. Ва руббама йадхулу фи залика айдан базлул джаһ. Әрі дейді осыған, яғни жомарттыққа сондай-ақ адам өз абырой мәртебесінде, яғни адам өзінің абырой мәртебесінде басқаларға көмектесу үшін яғни қолдану да осы жомарттыққа жатады дейді. Би ан яшфа ли ахадин ау ятавассата лаху фи джалби манфаати ау дафи мадарра. Яғни ол өзінің абыройын, атағын белгілі бір адамдарға араша түсіп, немесе белгілі бір адамдардың яғни ортаға түсіп, оның оған бір пайда тигізетін нәрселерде оған көмектесу, немесе белгілі бір адамдарға белгілі бір зиян тиін деп жатқан кезде өзінің абыройымен, мәртебесімен соған араша түсіп, немесе дәнекер болып сол адамға сол арқылы жомарттық танытуы мүмкін, немесе осы сияқты басқа нәрселермен. Ва кана ан-набию саллаллаху алейхи ва салям кама қала Анас ибн Малик радиаллаху анху аджвада нас. Және пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва салям бұл туралы Анас ибн Малик радиаллаху анху айтқандай, ол адамдардың ең жомарты болатын. Би малихи ва баданихи ва амалихи ва дағватихи ва насихатихи. Яғни пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва салям барлық жағынан адамдардың ең жомарты болатын. Яғни өзінің мал мүлкіне, мал мүлкімен, өзінің денесімен, яғни іс-әрекеттерімен, өзінің іс-әрекеттерімен, өзінің дағуатымен, яғни адамдарды жақсылыққа шақыруда, ақиқатқа шақыруда, игілікке шақыруда, оларға игілікті үйретуде, ва насихатихи, немесе оларға бір пайдалы нәрсені насихат етуде, оларға жақсы пайда келтіретін нәрсені насихат етуде ең жомарт болатын, адамдардың ішіндегі ең жомарты болатын. Ва кулли ма янфау аль-халқ, яғни оның жомарттығы бүкіл жаратылыстарға қандай пайда болатын болса, соның барлығын қамтитын. Ва кана аджвада ма якун фир рамадан, әр ол рамазан айында басқа мезгілдерге қарағанда ерекше жомарттығы арта түсетін, яғни ерекше жомарт болатын. Ли анна рамадана шахрул джуд, өйткені рамазан бұл жомарттықтың айы. Яджудуллаху фихи аля ибадихи, Аллах, аса жоғары Аллах осы айда өзінің пенделеріне жомарттық танытады.
түрлі игіліктермен, сансыз игіліктермен осы айда өзінің құлдарына, өзінің пенделеріне жомарттығын төгеді. Уәл айбаду муаффақуна яджудуна алал ихванихим. Және Аллах осыған лайықты көрген оның пенделері, құлдары осы айда басқаларға да не істейді екен, жомарттық танытады екен. Сондықтан да қандай да бір адам, осыған біз өзімізден қосымша айтсақ болады, осы айда жомарттығын арттыратын болса, демек ол оны осы жомарттыққа лайықты, Аллах лайықты көріп атқан білу керек. Сондықтан да адам жақсылыққа, жомарттыққа қаншалықты ұмтылса осы айда, соншалықты ол пайғамбардың жолына, пайғамбардың өнегесіне ұмтылған болады. Аллаху тааля жауадун юхиббул жуда. Өйткені Алла тағала ол жомарт және жомарттықты жақсы көреді. Вакана Набию саллаллаху алейхи вассалам янзилу алейхи Джибрилу алейхи салату вассалам фи Рамадан кулла лейлатин юдарисуху аль-Қур'ана мин аджли ан юсаббитаху фи қалбихи. Және Аллахтың елшісі саллаллаху алейхи вассалам оған Рамазан айының әрбір түнінде Джибрил алейхи салату вассалам келетін, түсетін және оған Құранды үйрететін, және ол онымен бірге Құранды оқитын, қайталайтын. Не себепті? Мин әжли ән юсаббитаху фи қалбихи. Яғни Құранды оның жүрегінде бекем ету үшін, мығым ету үшін. Ва ән яхсула сауабу бил мадарасати байнаху ва байна Джибрил. Және осы онымен Джибрилдің арасындағы осы сабақты Құранды үйрену арқылы не істеуге, сауапқа қол жеткізу үшін. Сондықтан да міне пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам осы Рамазан айында Құранға осында ерекше қатынас, тіпті оның бұл Құранның мәртебесінің ұлылығы соншалықты, Джибрилдің өзі түсіп пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам Джибрилдің өзімен Құранды үйренген болса осы айда, демек осы айда мұсылман адам өзін Аллаһтың кітабына бағыштаса, соған уақытын бөліп, сол кітапты оқып, көп оқыса, Аллаһтың кітабын, қасиетті Құранды, бұл өте ұлы сауап болады және пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның сүннетіне ілескендігі болады. Және осы жерде Құранға байланысты құлағымыз естіген бір жақсы пайдалы сөздер, бір ғалым кісінің айтқан мынандай сөздері еске түсіп жатыр. Не нәрсе Құранмен байланысты болса, сол міндетті түрде ұлылыққа ие болады дейді. Джибрил алейхиссалам осы Құранмен пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламға түсті дейді. Және Джибрил сондықтан да періштелердің ұлысы, періштелердің сұлтаны дейді. Және бұл Құран пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламға түсті. Сондықтан да пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам оған Құран түскендіктен, ол Құранды Аллахтың құлдарына жеткізгендіктен ол пайғамбарлардың сұлтаны, адамзаттың абзалы дейді. Адамдардың ең ұлысы дейді. Және осы Құран Рамазан айында түсті дейді. Сондықтан да Рамазан айы айлардың ішіндегі ең ұлысы, айлардың сұлтаны дейді. Және сол Рамазанның ішінде Құран Қадір түнінде түсті дейді. Және сондықтан да Қадір түні бұл күндердің, түндердің ішіндегі ең ұлы түн дейді. Және Құран дейді, осы үмметке түсті дейді. Сондықтан да бұл үммет ең үмметтердің ішіндегі ең жақсы үммет дейді. Сондықтан да дейді, егер адамның жүрегінде Құран болса дейді, тілінде Құран болса дейді, самалдарында Құран болса дейді, Құранды оқыса, соған сәйкес амал етсе, сонымен жүрсе, Құран мен өмір байланысты болатын болса, ол Аллахтың атымен ант етем дейді. Ол адамдардың ең жақсысы болады дейді. Өйткені пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам хайрукум мен тааллямал Құрана ва аллямаху деп айтқан дейді. Сендердің ең жақсыларың бұл Құранды үйреніп, оны өзгелерге үйреткендерің дейді. Және дейді, сол Құран сенің әлде бір күніңде орны болса,
сол күні сен сол Құранға уақытыңды бағыштаған болсаң, сол күні сен Құранға сәйкес амал етіп, оны оқып, өзгелерге үйретіп, немесе Құранға байланысты басқа да өміріне байланысты істерді істеген болсаң, оқыған болсаң, үйреткен болсаң, сол күн сенің өміріңдегі ұлы күн болады дейді. Сондықтан да бізді аса жоғары Аллах осы Құранның адамдарынан етуін сұраймыз. والجبريل عليه الصلاة والسلام ينزل لكن على كيفية لا نعلمها يعني جبريل عليه السلام ول تسيتن پیغمبر صلى الله عليه وسلم براق ول قلاي تسيتن قندي كيب تسيتن بس ونا بالميمس لأنه ملك من الملائكة ويتكن ول پيرشتلردن بر پيرشتس يعني پيرشتلردن والملائكة لا يرون إلا إذا شاء الله عز وجل Ал періштелер, егер Аллах қаламаса, біз оларды көре алмаймыз. Әрі періштелерді Аллах қалаған, Аллахтың қалауымен пайғамбарлар көре алады. Кәне Расулуллахи саллаллаху алейхи вассалям, хейна ялқаху Джибрилу, фаюдарисухул Құрана. Және Аллахтың елшісі саллаллаху алейхи вассалям, Джибрилмен кездескен кезде, және онымен Құранды қайталап оқып үйренген кезде, ол әнжуада біл хайри мин рихил мұрсәлі. Яғни ол тіпті есіп тұрған желден жомарттау болатын дейді. Әй әннаху юсәріу ілі хайри алейхи салят өссәлем. Яғни ол жақсылыққа желдің қандай ескен кездегі оның асығу желдің жылдамдығы қандай. Міне пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның кез келген жақсылыққа, адамдарға жомарттық танытуда оның асығуы осы жомарттыққа, осы желдің де асығуынан ниет дейді, желдің де жылдамдығынан қатты ет дейді. Фахия сариатун асифатун. Уама зәлика фаррасулу салаллаху алейху салям аджваду біл хайри мин хазихир рихи фир рамадан. Яғни желдің қаншалықты жылдам екендігі, қаншалықты ол күшті екендігі, иә, белгілі ғой. Бірақ осыған қарамастан дейді Аллаһтың елшісі саллаллаху алейхи вассалям Рамазан айында міне осы желден де артық жомарт болатын дейді. ثم ذكر المؤلف حديث عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا دخل العشر الأواخر من رمضان أحيى الليل. سودان كين إمام النووي الله خونا رحمنا بوليسن عشان أمزدان پیغمبرم صلى الله عليه وسلم يجير رمضان سونغ ون كن كيلجين دي تندير ده غيبادات بين قلشلق بين ترلتيتن دي أحيى الليل يعني وسو تندير ده يختماي قلشلق غيبادات بين وتكزيتن أي أحياه بالذكر يعني هنا الله ذكرت من ترلتين والقراءة والصلاة يعني قرآن وخو من نماز وخو من والعبادة يعني خلص الله عبادات من وأيقظ أهله يعني وزن يون دجلرد يشن وياتن خلص الله عبادات قرآن وخو نماز وخو الله ذكرت وجه وشد مئزره يعني ول بيلن قد байлайтын, белін байлап алатын дейді. Айқазахум лиюсаллу вашадда миғзара, яғни ол оларды намазға оятатын дейді. Вашаддал миғзара ай таахаба таахубан камилан лил амал. Яғни ол белін буып алады деген сөз не дейді? Яғни өзін белгілі бір істеуден алдын біз белін болып апты дейді ғой белгілі бір іске. Сөйтіп өзін түгелімен құлшылыққа дайын ететін дейді. Өзін осы Аллаққа, өзінің Раббысына құлшылық етуге бағыштайтын дейді. لِأَنَّ شَدَّ الْمِئْزَرَ مَعْنَاهُ أَنَّ الْإِنْسَانَ يَتَأَهَّبُ لِلْعَمَلِ. Өйткені дейді белді бүйтіп қатты байлап алу бұл адамның белгілі бір амалға қатты дайындалып кірісіп кеткендігін білдіреді дейді. Ятақауа алейхи. Яғни ол үшін өзін не істейді? Мығым соған өзін бекем етеді. Уақиля
тағы да сондай-ақ осы, яғни белін буды деген сөз, белін байлап алатын деген сөзде тағы бір мағына бар дейді. Мағына шаддил мизари аннаху يتجنبوا النساء عليه الصلاة والسلام يعني بنا يكن شمغناس پیغمبر صلى الله عليه وسلم بيلن قط بيلا بلاتن دیگن سوز يعني ول عيل درنين عالس بلاتن دیده يعني عيل درنين عيل درنين قصلودن وزن عالس تايتن دید لأنه يتفرعو للعبادة ويتكن ول طولغمين وزن осы айда ғибадатқа бағыштайтын. Уакилахума сахихун. Екі сөздің екеуі де не дейді? Дұрыс дейді. Өйткені бірі-біріне қайшы келмейді. Яғни біріншіден пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам бел байлап өзін түгелімен неге бағыштайтын? Құлшылыққа бағыштайтын. Яғни кірісетін, белін байлап алып осы құлшылыққа кірісетін Рамазан айда. Ал екіншіден өздерінің әйелдерінен ол не істейтін өзінің әйелдерінен алыстайтын яғни әйелдермен қосылуды олармен айналысуды осы айда қоятын дейді және ол әрбір түнді аллахқа мойынсұнушылық пен ғибадатпен не істейтін тірілтетін дейді және бұл да жомарттықтың бір түрі бірақ бұл жоғарыда айтылып өткендей мал мүлікпен жасалатын жомарттық емес бұл самал мен белгілі бір адамдарға жасалатын жомарттық емес бұл өзіңнің жаныңды түгелімен жомарттық етіп аллах үшін не істеу бағыштау өз жаныңды түгелімен аллахқа бағыштау бұл да жомарттықтың ұлы бір көрінісі болып табылады лакиннаху джудун في حق الله عز وجل бірақ дейді бұл алдыңғы екі жомарттықтан бөлек бұл аса жоғары Аллаһтың хаққысына қатысты жомарттық дейді Аллаху хуа аллази ямунну аля мән яшау мин ибадихи ал Аллах ол өзінің құлдарына қалағандарына нығметке бөлейді дейді иза манна алейка бил амали فَلَهُ الْمِنَّةُ әрі Аллах тағала саған белгілі бір амал істеуді нәсіп еткен болса, осыны саған нығмет саған осыны берген болса, бұл саған деген оның нығметі. Бұл саған деген оның мейірімі. فَيَمُنُّ عَلَيْكَ بِالْعَمَلِ الْأَوَّلِ ол ең алдымен, яғни сен өзің емес ол саған ең алдымен бұны саған нәсіп еткен нығмет еткен ең алдымен сол сумма ямунну алейка би қабулихи саниян яғни ең алдымен ол саған осыны нәсіп етеді содан кейін ол осы амалыңды қабыл етіп саған осыны нәсіп етеді яғни қабыл болуын саған өзі саған осыны осы нығметті береді және осы нығметті істеуге саған күш-құдірет береді және осыған саған ықылас береді және осы істеген амалыңды сенен өзі тағы қабыл етіп саған сый сауап береді уаффақаналлаху ва иякум ләма юхиббу ва ярда және шейх ибн усаймин аллахтың рахымына бөлесін осы хадистің түсіндірмелерін бізді және сендерді аса жоғары Аллах игі істерге лайық етсін немесе игі жақсы жолға тура жолға салсын дейді